Қазақстанда емделмейтін ауруға душар болған 100 бала шетелге жіберіледі. Сал ауруына шалдыққан 1500 балаға оңалту шаралары жүргізіледі. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы мен Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осындай әлеуметтік бастамаларды жүзеге асыру туралы меморандумға қол қойды. Құжат тұрмысы нашар көпбалалы немесе қиын жағдайға душар болған жанұяларға, қарттар мен мүгедектерге, ардагерлер мен кәмелетке толмаған балалар мен жастарға қолайлы жағдай қалыптастыруды көздейді. Меморандумда Шалғайдағы елді мекендерде тұратын 60 мың адамға медициналық көмек көрсету қарастырылған. Мұнан басқа аула клубтарын жетілдіру жалғасады. Ауылдық 600 бала Қазақстанды аралайды. Ұлы Отан соғысының 1400 ардагері мен тыл еңбеккерлері темір жолмен тегін жүреді. Сонымен қатар жасөспірімдердің интеллектуалдық, шығармашылық немесе спорт сайыстарына бару үшін жол шығындарын көтеру де жоспарланған. Бүгінгі сіздердің көтеріп отқан бастамаларыңыз, мына сіздердің компанияларыңыздың әлеуметтік жауапкершілігін әр уақытта жоғары қоятын, тек қана мынау экономикалық мәселелер емес, халықтың тұрмысын, жағдайын жақсартуға жұмыс істеп жатқан. Бірінші болып осы шараны көтеріп отырсыздар. Соған мен біздің министрлік атынан үлкен рахмет айтамын.